Саламатсыңдар ма? 4-ші сынып математикасының үш бұрыштар симметрия бөлімі бойынша жиынтық бағалау тапсырмаларын талдаймыз. 4-ші тоқсан. Бірінші тапсырма. Тапсырмаларды орында. Бұрыш АОС 30 градусқа тең. Енді біріншісінде айтады. Берілген өлшемге сәйкес бұрыш сал. Транспортердің центрін мына жерге қоямыз дағына. 30 градус бұрышқа лайықты етіп АОС бұрышын сызамыз. Дәптерде бейнелену жолы осылай болады. Келесі екіншісінде қабырғалары 5 см және 3 см болатын тік бұрышты 3 бұрыш сал дейді. Мінекей, бір қабырғасы 5 см, екінші қабырғасы 3 см. Тік бұрышты 3 бұрыш салдық. Келесі тапсырмаға көшейік. Тік бұрышты сызғыштың көмегімен берілген түзуге перпендикуляр түзу сыз. Балалар, транспортердің және де тағы басқа сызғыштардың жанында тік бұрышты немесе әртүрлі қабырғалы сызғыштар болады. Солардың көмегімен сызсаңдар болады, немесе мен секілді мынадай қарапайым сызғышпен де сызсаңдар болады. Енді айтады бізде А түзуі берілген, мінекей. Енді соған перпендикуляр Б түзуін сыз дейді. Перпендикуляр дегеніміз, балалар, түзуге тік бұрыш жасап қиылысатын түзуді айтамыз. Міне, мынау Б түзуі. Былай қарай. Мына жердегі бұрыш бізде 90 градус болады. Мына жақ 90 градус. Мына жақ қанша екенін табу үшін бізде жалпы жазықтықтағы бұрыштар 180 градус қой. 180-нен азайтамыз 90-ды, сонда 90. Мына жағымызда тік бұрыш. Мынау да 90 градус, мынау да 90 градус болады. Яғни бұл сыбайлас бұрыштар деп аталады. Оны ендігі сыныпта өтерсіңдер, жоғары сыныпта. Сонда мынау да тік төртбұрыш, мынау да тік төртбұрыш. Мінекей, мынау белгі бізде перпендикуляр белгісін білдіреді. А түзуі Б түзуіне перпендикуляр болады. Есебіміз шықты. Енді екінші тапсырма. Берілген түзуге қатысты симметриялық фигура сал дейді. Міне кітапта мына жағы берілгене А, Б, С деген мынадай фигура берілген, міне. Енді осыған симметриялы десе, дәл осыған қарама-қарсы етіп фигура саламыз. Мен сендерге түсінікті болу үшін әдейі қызыл қаламмен көрсетіп қойдым, мінекей. Барлығының өлшемдері бірдей. Сәйкесінше С1, Б1, А1 деп белгілеп шығамыз. Осы екінші тапсырмасының Б тапсырмасында айтады. Транспортердің көмегімен АБС үшбұрышын өлшеп, градустық өлшемін жазып көрсет. Мінекей, бізден мына Б бұрышты сұрап тұр. Б бұрышты біз транспортердің көмегімен қойып есептейміз, сонда бізде 90 градус шығып тұр. Міне, мына бұрыш бізде 90 градус. АБС бұрышы, мінекей. Есебіміз шықты. Соңғы үшінші тапсырма. Фигуралардың қиылысу аймағын қызыл түспен, ал бірігу аймағын жасыл түспен боя. Мінекей, балалар, қызыл және де жасыл түсті бояу қалам аласыңдар дағына. Енді А тапсырмасында айтады. Қиылысу аймағын қызыл түспен. Қиылысу аймағы дегеніміз негізі мына екі жақты да бояуға болады, немесе мынаның үстінен былай жүргізіп өтсеңдер де болады. Ол да қате болмайды. Енді Б тапсырмасында айтады. Жасыл түсті қарындашпен бірігу аймағы дейді. Бірігу деген, мысалға, мына екі фигура қай жерінде бірігіп тұр, міне. Мына екі жері бірігіп тұр, сонда мына жерін жасылмен бояймыз. Есебіміз шықты. Барлық үш тапсырманы талдап шықтық. Сабақ ұнаса видеоға лайк басып, комментарияға тіркеліп алыңыздар. Сау болыңдар.